Эфирде қонақта отырған қонағымыз Дархан Хамзабекұлы Мыңбай. Осы музейде ерекше орын алатын залдардың бірі алтын залы. Осы орындағы құнды жәдігерлер туралы айтып өтсеңіз. Жалпы бұрынғы Астана залынан енді алтын залына өтіп жатырмыз. Әрине дәуірлерді жалғайтын уақыттарды, мәдениеттерді жалғайтынның барлығы осы музейде ғой. Сонау біздің алтын сақ дәуірінен басталған бер жағындағы ғұндардың, одан бер жағындағы соның барлығының экспонаттар жәдігерлері біздің алтын залымыздың негізін құрайды. Алтынды сонау өндіруден бастап, оны қалай балқытады, оның қандай технологиялармен жасалған, соның бәрі көрініс тапқан ең біздің мақтанатынымыз да мынау Қазақстанның брендінен алған ол мына есіктен табылған алтын адам. Енді алтын адам деп аталып кетті. Осы алтын адам негізгі біздің негізгі экспонатымыз деп айтуға болады. Одан бер жағында мынау берел дегі біздегі алтын жалатылған сол жаңағы қорымдағы табылған заттардың барлығы да сол жерде құрайды. Одан бер қарай мына Байкөтөбе шілікті жалпы Қазақстандағы осы алтын табылған қазбалардың барлығында біздің осы алтын залдарын құрайды. Алтын залы, екі алтын залы бар. Бұл алтын залының тағы бір ерекшелігі мұнда біз сол кездегі технологиямен жасалғандарды қалай жасалған көрсету үшін тек қана жаңа этикетаждағы жаңағы жазбалардан басқа біз макеттерінде қойғанбыз. Мәселен, берелден табылған жаңағы көмілген сосы мың жылдық жаңағы мұздың астында тоңда дейді ғой, тоңның астынан табылған жылқылардың 13-і табылғанын білесіздер тарихымыздан. Соның төртеуі қойылған, олар осы күнге шейін қалай сақталғаны, соның жаңағы топырағымен алып кеп қойылған, яғни бұл өте құнды экспонат деп саналады. Бұны біреу білер, біреу білмес деп ойлаймын. Бұны Зейнолла Самашев деген біздің белгілі ғалымымыз ашып, одан кейін реконструкциясын Қырмалтын Бекіп деген біздің керемет сондай реставратор бар. Сол кісі барлығын қалпына келтірген, мәселен, сол замандағы аттардың ер тұрманын соның барлығы бүгінгі күнге жеткізіп отыр. Сол бәрі ғылыми дәлелденген. Бұл алтын залына қызығушылар өте көп. Әсіресе мына шет елден келген біздің туристеріміз алтын залын аңсап, сұрап сол келеді. Және біз бұл залды тағы да сол ары қарай дамыту үстіндеміз. Тек қана біздің қазақтың әшекейлері, мынау ат әбзелдерінен басқа тағы да басқа жәдігерлеріміз бар. Оның барлығы уақыттың еншісінде, алдағы уақытта оны көрсететін боламыз. Дұрыс екен. Қазір біздің тілшіміз Айдан Үсенбай осы алтын залынан тікелей эфирге шығуға дайын тұр. Айдана, сөз сізде. Айдана. Рахмет, Ламбриан. Дәл қазір мен тұрған жер алтын зал деп аталады. Мұндағы экспонаттар тым құнды және көне болып табылады. Сонау біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңжылдықта Орта Азия және Қазақстан аумағын мекендеген сақ тайпаларының жәдігерлері. Тарихта бұл тайпа туралы олар металл өндіруді және өңдеуді ата кәсіп еткен делінеді. Расымен ақ мынау залдың дәл ортасындағы ат әбзелдер мен неше түрлі әшекей бұйымдар дәлелдеп береді. Ал залдағы ең құнды жәдігерге келетін болсақ, ол әрине алтын адам. Алтын адам жайлы бізге қазір алтын залға жауапты Алпамыс ағамыз айтып береді. Сәлеметсіз бе, аға? Аға, айтыңызшы, жалпы осы археологтардың арасында алтын адамның табылу тарихының өзі ерекше дейді. Осы тұрғыда сіз не дейсіз? Енді қазба жұмысы барына кішігірім тоқталып кететін болсам, бұл қазіргі көздері Бекен ағамыздың өзінің тікелей қатысуымен болған. Сол 70-ші жылдардағы арнайы археологиялық қазба жұмысы жасалып болғаннан кейін жұмыс аптасы бітіп, енді бұл жердің есіне шықпайды деп негізгі қазба орнын қазып болғаннан кейін қасындағы қосалқы қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде аяқ астынан табылған дүние. Сондықтан бұл бүгінгі бізге үлкен олжа болып жетіп отыр бізге бүгінде. Рахмет, аға. Енді алтын адамның үстіндегі әрбір әшекей және бейненің өзіндік мән мағынасы барын біз жақсы білеміз. Арнайы ұлттық арнаның көрермендері үшін бір-екі мысал келтіріп кетіңізші. Енді бұл алтын адамның киім әшекейлерінің барлығы да сақтардың салт санасы, дүниетанымы, наным сенімін тікелей көрсетеді. Яғни сол замандағы олардың
көркем өнер бейнелеу әшекей өнерінде, мысалы бас киім әшекейлерін алатын болсақ, әлемді үш деңгейде көрсету: ғарыш әлемі, орта адам өмір сүріп жатқан және жерасты әлемі, яғни үш әлемде тіршілік иелері болды деп, және осыған лайық жан жануарлардың барлығын осы әшекей бейнелеу өнерінде көрсете білген. Соның енді басты бір несі сол уақыт, сол замандағы ерекше Ахура Мазда деп айтылады, зороастризм дініне байланысты. Осы алтын адамның қолына тағылған жүзіктегі бейнеленген нұрлы адамның бейнесін ерекше айтуға болады. Яғни залға келушілердің барлығы қызықтап осы тамашалап жатқан осы жүзікті ерекше айтуға болады. Рахмет аға, біз сіздің жұмысыңызға толағай табыс тілейміз. Ал құрметті көрермендер, менің қоса кететін бір-екі ақпарым бар. Осы күнге дейін тарих беттерінде алтын адам туралы талай тың дүниелер жарияланып жатты. Алайда бір нәрсе әлі де құпия болып қалып келеді. Археологтар арасында алтын адамның ер немесе әйел адамзат екендігі әлі күнге дейін даулы мәселе болып тұр. Ламбриан, мендегі ақпар осы, тізгінді өзіңе бердім. Рахмет, бізбен тікелей байланысқа шыққан тілшіміз Айдана Үсенбай болатын.